Мұхан Исахан араб дәстүршілдігін шариғатпен байланыстырып, басқа ұлтқа таңуға болмайды. Араб дәстүрі деген кезде біз мына нәрсені негізге алуымыз. Кез келген халықтың исламға дейінгі тарихы бар, исламға дейінгі өмірі бар, исламға дейінгі оның мәдениеті бар, исламға дейін оның дүниетанымы бар. Исламды қабылдағаннан кейін бұл исламға дейінгі бүкіл өткенін сызып тастау деген нәрсе жоқ. Пайғамбарымыз Мұхаммед мұсалла саллаллаху алейхи уассалам, білесіздер, 610 жылы ислам дінінің пайғамбары ретінде өзін паш етті. 632 жылға дейін 23 жыл аралықта ислам дінін түсіндірді, халыққа таныстырды. Осы ислам дінін паш ету барысында, насихаттау барысында пайғамбарымыз арабтардың ескі дәстүрлерінің бәрін жоққа шығарған емес. Дін негіздеріне қайшы келетін дәстүрлерді, салт дәстүрлерді жоққа шығарған. Бұны фасид әдет ғұрыптар деп айтамыз. Дін негіздеріне қайшы келмейтін арабтың салт дәстүрлерін, ол дәстүрлерді қолданыста болуын құптаған пайғамбарымыз. Мысалы, пайғамбарымыз Мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассалам әлі пайғамбар болмай тұрғанда Меккеде Хилфул-Фудул деген ұйым құрылған. Бұл ұйым белгілі бір Меккедегі қарым қатынасты оң реттеу үшін ережелер қабылдаған. Ол ережелерді пайғамбарымыз кейін пайғамбар болған кезде, Мәдинаға барып мемлекет құрған кезде сол ұйымды еске алып, егер сондай бір ұйым құрылатын болса, қазір де сол ұйымға мүше болуға дайын едім деп айтқан. Яғни арабтардың ескі салт дәстүрлерін пайғамбар жоққа шығармаған. Мысалы, арабтарда сәлем деген келісімшарттың бір түрі бар. Мынау диқаншыларға саудагерлер әлі өнім пісіп жетілмей тұрып ақша береді. Сенің құрмаңды мен пісіп жетілген кезде осындай бағаға сатып аламын деп. Ол ақшаның диқаншылар сол өзінің өнімін күтіп баптауға жұмсайды. Сол ақшаның негізінде өнім жақсы шығады. Алғашқы кезде пайғамбарымыз жоқ нәрсеге сауда жасалмайды деп тыйым салған. Бірақ Мәдинаға қоныс аударғаннан кейін ол жердегі Мәдинаның халқы негізінен құрма өсірумен шұғылданған. Диқаншылар саудагерлерден сәлем келісімшарт арқылы қаржы алып, сол арқылы бағын күтіп ұстайтын болған. Пайғамбарымыз тыйым салғандықтан алғашқы уақытта осы диқаншылдық құрма өсіру өндірісі артта қала бастаған. Кейін сол Мәдинаның ескі тұрғындары пайғамбарымызға келіп сұраған, бұл біз өзіміздің шаруашылығымызды осылай ұстап отыр едік, естісең келе жатқан бұл біздің салтымыз, дәстүріміз еді, экономикамызды көркейту үшін белгілі бір деңгейде ықпал ететін еді. Бұны не істейміз, қалдырамыз ба, жоқ, қайтадан қолдануға бола ма деп сұрағанда, пайғамбарымыз дүниенің ісін сендер менен жақсы білесіңдер деп рұқсат берген. Яғни сәлем келісімшартының өзінде пайғамбар рұқсат берген. Сол сияқты арабтың көптеген дәстүрлері бар. Мәселен, арабтарда сөз өнері деген өте қатты дамыған. Исламға дейін арабтардың арасында ақындар айтысы өтетін болған. Сонда жеңіп шыққан ақынның өлеңі тіпті арабтардың сөз өнеріне қатты мән берген соншалықты қағбаға іліп қоятын болған. Әрине, қағбаға іліп қоятын сияқты дәстүрлерді пайғамбарымыз тоқтатты, жойды, бірақ мынау ақындыққа, ақындық өнерге пайғамбарымыз тыйым салған жоқ. Енді араб дәстүршілдігі деген қазіргі араб елдерінде деген діни ұстанымдар деп айтамыз. Араб дәстүршілдігі деген тек дәстүр емес, арабтардың жалпы тұрмыс тіршілігі негізге алынады. Оның ішінде көбінесе діни ұстаным, көзқарасы негізге алынады. Ислам әрбір халыққа сен міндетті түрде мынандай кейіпте, мынандай тұрмыста, мынандай сипатта өмір сүресің деген догмалар ортаға қоймайды. Исламда бекітілген негіздер сақталынса, халықтың өзінің мәдениетіне, салтына, геосаяси жағдайына өмір сүруге рұқсат береді. Сондықтан міндетті түрде жер бетіндегі мұсылмандардың бәрі бір реңкте, бір түсте, бір сипатта өмір сүру шарт емес. Әрбір ұлтты жаратқан Құдай
әр ұлттың салт-дәстүрі бар, мәдениеті бар, дүниетанымы бар. Оған қарсылық Құдайдың жаратылысына қарсылыққа тең болса алады. Сондықтан тек араб дәстүрімен өмір сүремін деу, араб дәстүршілдігін алға шығару, осымен өмір сүруге басқа халықтарды мәжбүрлеу, мәжбүрлемесе де соны насихаттау, бұл асыра сілтеушілік болса алады.